Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Бүгін Чернобыль атом электр станциясында болған апатқа тура 31 жыл. Қаралы күнге орай, апаттың салдарын жоюға қатысқан қарағандылық ардагерлер қайғылы оқиғаны еске алып, ескерткіш алдына гүл шоқтарын қойды. Шараға ардагерлердің туыстары мен мектеп оқушылары және жергілікті билік өкілдері қатысты. 26 сәуір түнгі 11-лер шамасы дәл осы уақытта тура 31 жыл бұрын Чернобыль атом электр станциясында жойқын жарылыс болды. 4-ші энергоблоктағы ядролық реактордың жалыны 300 метрге дейін көтерілген. Станциядағы салмағы тонна болатын қондырғылар жан-жаққа темір терсекте шашырады. Ауаға сағатына 3000-нан 30000-ға дейін реактивті сәуле тарап кетті. Ал тіршілікті тып-типыл етуге сағатына 500 рентгенде жеткілікті болатын. Отчетливо видны красные пятна раскаленного графита, выброшенного из реактора. Жарылыстың әсері АКШ бомба тастаған Хиросима мен Нагасаки ғасыретінен асып түсті. Апат кезінде кешенде 4500 адам жұмыс істеген. Станциядан 30 шақырым аумақтағы Чернобыль мен Припят қаласының тұрғындарын көшіруге бірнеше күн қажет болған. Апаттың ауқымын радиациялық сәулеге шалдыққан аумаққа қарап аңғаруға болады. Ең көп зардап шеккен Украина, Беларусия, Ресей елдері. Статистика Чернобыль апатынан жалпы жер шарының 23% уланған дейді. Апаттың салдарын жоюға жалпы 900 мың адам қатысты. Оның ішінде 30 мың ерікті Қазақстаннан аттанған. Бүгін қарағандылықтар да қаралы күннің зардаптарын еске алды. Жеңіс саябағына жиналған көпшіліктің ішінен апат ошағында болған адамдарды да кездестіруге болады. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Қазақстаннан аттанған 30 мың сарбаздың қазір тек 6 мыңға жуығы арамызда жүр. Оның 257-сі Қарағанды қаласында тұрады. Вся 30-километровая зона моя. Мен апат ошағынан 30 шақырымда жерде болдым. Менің заводым апат салдарын жоюға қатысқан техникаларды, станциядан шыққан қалдық темірлерді көмумен айналысты. Алғашында біз абдырап қалдық. Себебі атом станциясынан 30 шақырымға дейін тірі жан жоқ. Басқа әлемге түскен сияқты болдық. Ол кезде жас болып, радиацияның не екенін білмедік. Аурудың бәрі қайтқан соң өзімізден, балаларымыздан шықты. Жумабай Ермек Избасарович, председатель филиала «Союз ветеранов Чернобыль-Семипалатинск» Мухаджировского района Карагандинской области. Чернобыль апаты құрмандарына арналған ескерткіш жанына жиналғандар да қаралы күнді еске алып гүл шоқтарын қойды. Шараға арнайы қатысқан қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская да әрі апаттың салдарын жоюға қатысқан ардагерлерге алғысын білдіріп, ел үшін өмірін қатерге тіккендерге арнайы алғыс хат табыстады. Силя ликвидаторов аварии и героически. Құрметті бүгінгі шараға қатысушы ардагерлер, қонақтар, осыдан 30 жыл бұрын әлемді дүр сілкіндірген техногенді апаттың салдарын жоюға қатысқан әрбір адамның ерлігін ұмытпаймыз. 1986 жылдан бастап 1990 жылға дейін апат болған жерлерді залалсыздандырылған сіздердің барлықтарыңыз бүгінгі ұрпаққа үлгі. Қанша уақыт өтсе де сол апаттың салдары әлі де болса толық жойылған жоқ. Сіздерге барша халық атынан алғыс білдіремін. Чернобыль соғыс емес, бірақ зардабы майданнан 100 есеге артық дейді апат ошағында болғандар. Мамандар соғыстың шығынын 10 жылда жоюға болады, ал радиациялы техногенді апаттың салдарын жоюға ғасырда аздық етеді дейді. Ұмыттырып барып қайта шығып жатқан түрлі дерттердің түбі осы апатқа барып тіреледі екен. Бірақ өзің ғана емес, бірнеше ұрпағының басын қатерге тіккен ағаларымыздың сөзінен өкінішіміз тек бейбіт күн болсын деген тілекті ғана аңғардық. Жанайдар Майкен, Олжас Сахапбасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.